Саламатсыздар ма, құрметті оқырмандар. Сіздермен бірге математика пәнінің оқытушысы Әлсейітов Амангелді Гумарович. Бүгінгі сабақта геометрия пәнінен 8-ші, 9-ші, 10-ші, 11-ші сынып оқушыларына олимпиадада ұсынып жүрген бір есепті талдайтын боламыз. Есептің шарты: ABCD 4 бұрышы берілген, мұндағы B бұрышы және D бұрышы тік бұрыштар, яғни әрқайсысы 90 градустан, және суретте көрсетілген альфа және бетта бұрыштарының қосындысы 60 градусқа тең, яғни альфа мен беттаның қосындысы 60 градус. Мұндағы альфа BAC бұрышы, ал бетта CAD бұрышы. AC кесіндісінің ұзындығын табу керек, яғни ABCD 4 бұрышының AC диагоналін табу керек. Мұнда BC қабырғасы 6-ға тең, CD қабырғасы 3-ке тең. Шешуі: BD кесіндісін жүргізіп, BCD 3 бұрышын қарастырамыз. Дөңгелек 4 бұрыштың ішкі бұрыштарының қосындысы 360 градусқа тең. Бізде B менен D бұрыштары 90 градустан, яғни қосындысы 180 болады. Олай болса, қарсыма BAD және BCD бұрыштарының қосындысы да 180 градус болу керек. Ал бізде мына бұрыш альфа мен беттаның қосындысы ретінде 60 градусқа тең. Олай болса, BCD бұрышы 120 градусқа тең болады. Сонымен бізде BCD бұрышы 120 градусқа тең болды. Осы BCD 3 бұрышы үшін біз косинустар теоремасын қолданамыз. Бір қабырғасының квадраты, біздің жағдайымызда BD-ның квадраты тең болады қалған екеуінің квадраттарының қосындысы, яғни BC менен DC-ның квадраттарының қосындысы минус олардың екі еселенген көбейтіндісі көбейтілген осы екі қабырғаның арасындағы бұрыш. Ал бізде бұрыш 120 градус. Сонымен BD квадрат тең болады BC-ның квадраты қосу DC-ның квадраты минус 2 BC көбейтілген DC көбейтілген косинус 120 градус. Әрі қарай BC және DC-ның мәндерін қоямыз орындарына, және 120 градустың косинусы минус 2-ден 1-ге тең екендігін ескереміз. Сонда қараңыздар, BC 6-ға тең, 6-ның квадраты, қосу DC-ның квадраты, DC 3-ке тең, 3-тің квадраты, минус 2, көбейтілген BC мен DC, сәйкесінше 6 мен 3, және 120 градустың косинусына көбейтеміз. Ол минус 2-ден 1. Осы өрнектің мәнін есептейміз. 6-ның квадраты 36, 3-тің квадраты 9, минус пен минус көбейтінде де плюс береді, 2 мен 2-ні қысқартамыз, 6 мен 3-тің көбейтіндісі 18-ге тең. Сонда біз мына түрдегі өрнек аламыз. Бұл санды өрнектің мәні осы 3 санның қосындысы 63-ке тең. Яғни бізде BD-ның квадраты 63-ке тең, бұдан BD тең болады түбір астында 63-ке, яғни BD 63-тің квадраттық түбіріне тең. Әрі қарай нені қолданамыз? Қараңыздар, ABC тік бұрышты үш бұрыш. Кез келген тік бұрышты үш бұрышқа сыртта шеңбер сызуға болады, және оның центрі гипотенузаның ортасында жатады. Бізде гипотенуза атысы, яғни ABC тік бұрышты үш бұрышына сыртта шеңбер сызудың центрі атысының ортасында жатады. Тап сол сияқты ACD тік бұрышты үш бұрыш, оған да сыртта шеңбер сызуға болады, және оның центрі ACC гипотенузасының ортасында жатады. Яғни ABC және ACD тік бұрышты үш бұрыштарына сыртта шеңбер сызудың центрі теңеседі, және олар ACC-ның ортасында жатады. Немесе былай деуге болады: ABCD дөңгелек 4 бұрышында қарама-қарсы бұрыштардың қосындысы тең 180 градустан, мұндай 4 бұрышқа сырттай шеңбер сызуға болады. Екінші жағынан, осы 4 бұрышқа сырттай сызылған шеңбер, ол ABC 3 бұрышына да, BC 3 бұрышына да,
A'sıdı 3 burçuna da sırtlaştırılan simbol boladı. Yani A'sıdı 4 burçuna sırtlaştırılan simbolün sentri atalgan 3 burçtardın arkayısına sırtlaştırılan simbolün sentrimen bitişedi. Olay bolsa osı 4 simbolün sentrileri bitişetin bolmadıktan onların radiusları teng boladı. Olay bolsa biz sinüsler teoremasını koldana alamız. Bizde A'sıdı 4 burçuna sırtlaştırılan şember ol A bıtsı, A tısıdı, B tısıdı, yani A bıtsı 3 burçlarının her kaysına sırtlaştırılan şember boladı. Sonduktan biz sinüsler teoremasını kullanalımız. Sinüsler teoremasını B tısıdı 3 burçuna kullanalımız. Sırtlaştırılan şemberin ikişelengen radiusu yani diametre. Bunu yazıp koyduk. Кең болады. Оның бір қабырғасы біз B-ді қабырғасын алдық. Бөлінген оған қарсы бұрыштың, яғни мына BCD бұрышының синусы. Ал BCD бізде 120 градус еді. Сонымен бізде іздерінді кесіндінің ұзындығы ол ABCD 4 бұрышына сырттай сызылған шеңбердің диаметрі. Және ол 4 бұрыштың атысы диагоналі оны B'ды бөлінген синус 120 арқылы есептеуге болады. B'ды біз жаңа тауып қойдық, төресінде 63 болды. Ал 120 градусты синусы 2-ден төресінде 3. Орнына мәндерін қоямыз. Нәтижесінде бізде мына түрдегі өрнек шығады. B'ды орнында квадратты төресінде 63, ал синус 120-ның орнында 2-ден төресінде 3. Санды бөлшекке бөлгенде осы санды мына бөлгіштің кері бөлшегіне көбейтеді, яғни 2 алымына көбейтіледі, төресінде 3 бар. 63 бөлінген төресінде 3, төресінде А бөлінген Б тең болады, төресінде А бөлінген төресінде Б. Осы ережені қолданатын болсақ, бізде мына өрнек төресінде 63 бөлінген 3 деп береді, яғни төресінде 21. Ал 2 алдына барады деп олай болса бізде 2 төресінде 21 шығады. Сонымен есептеулер нәтижесінде біз 2 төресінде 21 деген жауап алдық. Есептің жауабы 2 төресінде 21. Сонымен құрметті оқырмандар, біз бүгінгі сабақта геометрия пәнінен 8-ші, 9-ші, 10-ші, 11-ші сынып оқушыларына олимпиадада ұсынылған есептердің бірін толығымен шығардық. Бұл есепті мұғалімдердің квалификациялық тест емтихандарына беруі мүмкін және ұлттық бірыңғай тестілеу емтихандарына кездесуі мүмкін. Бұл есепті шешудің мен әзірге үш тәсілін білемін. Сіздерге соның ішінде ең ыңғайлы тәсілді, ең оңай тәсілді ұсынып отырмын. Келесі сабақтарда мен басқа екі тәсілін көрсететін боламын. Бұл жерде біз бірнеше ереже қолдандық. Мысалы, тік бұрышты үш бұрышқа сырттасылған шеңбердің центрі гипотенузаның ортасында жататынын қолдандық. Егер дөңгес төрт бұрыштың қарама-қарсы бұрыштарының қосындылары өзара тең болса, яғни 180 градусқа тең болатын болса, онда оған сырттай шеңбер сызуға болатынын қолдандық. Косинустар теоремасын қолдандық және синустар теоремасын қолдандық. Сіздерге барлығы да түсінікті болды ғой деп ойлаймын. Егер сұрақ болса, комментарийға жазыңыздар. Мен әдеттегідей әрбір сұраққа ұсыныс пікірге ескертуге уақытымен және нақты жауап беруге тырысатын боламын. Зейін қойып тыңдағандарыңыз үшін көп көп рахмет. Келесі кездескенше.